16 жасқа толған балаларға арналған. Армысыздар, қадірлі телекөрермендер, күнделікті өмірде қоғамда түрлі құқық бұзушылықтар мен қылмыстар мен кездескенде кейде ағайынды тумаласты адамдардың ерлі зайыптылардың арасында болып жатырған сұмдық оқиғаларды естіп жағамыз ұстаймыз. Бір сөзбен айтқанда қоғамда отбасылық тұрмыстық зорлық зомбылық азаймай тұр. Бұнымен күресу барысында әртүрлі заң нормаларын қатайтқан менде ол нәтиже бере ме? Немесе біз басқа профилактиканың басқа жолын таңдауымыз керек пе? Міне, бүгін осы сұрақтарға біз жауап іздеп көреміз. Студия қонақтарымен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Түпқараған аудандық сотының судьясы Сабрадинов Абай Орынбасарұлы, қош келдіңіз. Және Түпқараған ауданы полиция бөлімінің жергілікті полиция қызметі бөлімшесінің әйелдерді зорлық-зомбылықтан қорғау тобының аға инспекторы, полиция майоры Байкүренова Гүлжан Жаңбырбайқызы. Қош келдіңіздер, құрметті студия қонақтары. Енді Абай Орынбасарұлы, өзіңізден бастасақ, жалпы біздің қоғамда отбасы тұрмыстық қатынастар деген, яғни отбасы тұрмыстық зорлық, зомбылық деген осы сөз тіркесі бар, ұғым бар. Жалпы заңға сай отбасы тұрмыстық қатынастар аясындағы адамдар оған кімдер келеді нақты? Бұл біздің заңның аясында. Соны түсіндіріп өтсеңіз. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер? Рахмет. Тұрмыстық зорлық зомбылық бұл енді қоғамдағы біздің осы елдегі емес, бұл бүкіл әлемдегі бір індет деп айтсақ болама, бір үлкен проблемалардың бірі, шынын айтқанда, тек қана біздің осы Қазақстанда емес, әлемде. Енді тұрмыстық зорлық зомбылық аясындағы қатынастағы адамдарды кімдер жатады? Заң тілінде ол енді бірге отбасында тұратын сол ерлі зайыптылар біріншіден. Бұрынғы ерлі зайыптылар, немесе ажырасып кеткен ортақ балалары бар, бірге тұратын жақын туыстар, сонымен қатар бірге тұратын адамдар жатады былай алғанда. Көбінесе енді осы тұрмыстық қатынастағы адамдардың әрекеттері әкімшілік құқық бұзушылық туралы құқық бұзушылықпен сараланады. Өйткені бір отбасы болғаннан кейін сол отбасы біздің мақсат, заңның мақсаты, соларды бір татуластыру, тәрбиелеу деген мысалға. Егер де сол әрекетті сыртта бөтен жерде жасаған болса, ол әрине ол әкімшілік емес, ол басқа жаңа қылмыстық әрекеттермен сараланғаны мүмкін. Сондықтан осы тұрмыстық қатынастарға осы заң ретінде осы арнайы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 73-ші бабының 1-ші бөлігі осы көрсетілген, яғни ескертпесінде жазылып тұр қандай нақты кімдер жататынын, жаңа мен айтып өткендей, сол адамдар жатады. Яғни бұрынғы ерлі зайыптылар мүмкін баласына хабар алып келіп бөлек тұрады ғой, мысалға бір жыл екі жыл болды ажырасып кетті, олар бәрібір де осы кодекстің аясындағы адамдар қатарына жатады. Себебі ол бұрын бірге тұрды, ортақ баласы бар. Сондықтан егер де ол сөзге келіспей бір шаңырақтың үстінде келіп осындай дауға ұшырап жатса, ол осы жаңағы баппен сараланады. Рахмет. Енді мен осы жерде Гүлжан Жаңбырбайқызына да сұрақ қойғым келіп отыр. Сіздің жаңағы лауазымыңызда айтқанда әйелдерді зорлық-зомбылықтан қорғау тобының аға инспектор деп атадық. Әрине қоғамда өзіміз білеміз, біздің қоғамда әйелдерге нәзік жан ретінде қарайды. Әйелдерге деген ерекше құрмет, әйел ана, қазақта батырды, ақында анадан туған деп жатады. Бірақ осы әйелдерді зорлық-зомбылықтан қорғау деген сөз бізді әйелдерді кемсітушілікке жатпай ма, қалай ойлайсыз? Ал сіздің өзіңіздің тәжірибеңізде ер азамат зорлық зомбылық көрді дегенде кездесіп көрді ма жалпы? Саламатсыздар ма, көрермендер. Қойып отқан сұрақтарыңыз өте өзекті. Бірақ енді сіз сұрап отқандай, мына ерлі зайыптылар мен бізде көбінесе әйел азаматтар бізде зардап шегетін. Енді ер азамат біздің тәжірибемізде кездескен жоқ. Көбіне әйел азаматтар, осы әйел азаматтардың құқығын қорғау біздің жұмысымыз, оларға профилактикалық жұмыстар жүргізу, құқықтарын түсіндіру, осыларға
көмек көрсетеді. Сіздің тәжірибеңізде 100% зорлық зомбылық тұрмысты бұл әйел адам мен бала көреді. Әйел адам мен оның кәмелетке толмаған балаларын қорғаймыз. Сондықтан да сондай бөлім бар. Осындай бөлім арнайы ашылған әйелдер. Енді жалпы осы жерде статистикаға тоқтала өтсеңіз, білу үшін бұл зорлық зомбылықтың қаншалықты қоғамға қауіпті екенін, 2023 жылы отбасылық тұрмыстық қатынастар саласында қанша құқық бұзушылықтар орын алды. Басқа оның алдына 22 жылмен салыстырғанда айтып өтсеңіз. Отбасылық тұрмыстық қатынастар саласында біздің ауданымыз көлемінде 2023 жылдың 12 ай ішінде 167 арыз шағым түскен, оның ішінде 154-і 73-ші бабы, яғни отбасындағы жанжалдар көбінесе түсетін. Әйел ерлі зайыптылар шақыртуларға біздің учаскелік полиция инспекторларымыз барып, ол жерде жәбір көрген жәбірленушіге қорғау нұсқамасын қояды. Олар егер де олар өздерінің пікірін білдірсе, қорғауға қарсы болмаса, қорғау нұсқамасын қояды. Яғни жәбірленушіде құқық бұзушыдан қорғану мақсатында. Бір ай мерзімге осындай қорғау нұсқамасы қойылады. 2022 жылы бұл көрсеткіш 146 болған, биыл 2023 жылы 20% өсіп тұр. Өсіп тұр. Өсіп тұр. Сонда отбасылық тұрмыстық зорлық, зомбылық өсіп келе жатыр біздің қоғамда. Бұл әрине өздеріңіз білесіздер, құрметті студия қонақтары, бұл отбасылық зорлық зомбылықтың тақырыбы әлеуметтік желіде де біраз көтерілген. Былтыр ғана осы Маңғыстау облысында болған өзінің балаларына қол сұққан әке туралы, осы күні кеше де осы өзінің балаларына қол сұққан ана туралы да желіде ақпарат жарияланып жүр. Осы әйелдерге деген зорлық зомбылықтың қатыгездіктің орын алуына байланысты президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев та мәселені көтеріп, бұны жете назарға алуды тапсырған болатын. Енді біздің Түпқараған аудандық сотының тарапынан, құрметті телекөрермендер, осы отбасылық тұрмыстық зорлық зомбылықтың алдын алу шараларына байланысты қандай сіздер заң нормаларын біліп жүрулеріңіз керек, қандай құқықтарыңызды өзіңіздің бар екенін біліп жүруіңіз керек, сол жөнінде түсіндірме жақсы ролик түсірілген еді. Сол роликті өздеріңіздің назарларыңызға ұсынсақ. Сен ішкеніңмен қоймай, тағы да ішпексің ба? Арақты да ішкізмейді бұлар бұл. Сен мен кімге отырсың? Әкеме! Әкеме! Ішпексің ба? Міне, арамызда қаншама отбасында осы бір ішімдіктің кесірінен әйел азаматшаларына зорлық-зомбылық жасау фактілері орын алып жатыр. Өкінішке орай, кейбір азаматшалар бас жарылса бөрігішінде, қол сынса жеңішінде деп көзге түрткі болудан ұялып, құқық қорғау органдарына шағым түсіруден бас тартады. Қанша ұят болады деп жасырғанымен, тұрмыстық зорлық-зомбылық туралы әлеуметтік желіден күнде көріп еститін болдық. Дәл осындай үй батырларына қандай шаралар қабылдаған жөн? Оларды тәртіпке келтіру үшін не істемек керек? Қайткенде біз отбасындағы зорлық-зомбылықты түп тамырымен жоя аламыз. Әрине, сұрақтар көп. Бүгінгі мемлекет пен қоғамның ең өзекті мәселелерінің бірі осы. Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 73-ші бабы арнайы осы отбасы тұрмыстық қатынастар аясындағы құқық бұзушылықтарға арналған. Аталған кодекстің осы бабына 2023 жылдың 1 шілдесінен бастап өзгертулер мен толықтырулар енгізілген болатын. Атап айтқанда, отбасы тұрмыстық қатынастардағы құқық бұзушылықтар үшін альтернативтік, яғни балама жаза көздері алынып тасталды. Бұған дейінгі болған кодексте 5 тәулікке дейін немесе 10-15 тәулікке дейін деген сөздер болса, қазіргі қолданыстағы кодекстен алынып тасталды. Яғни 5 тәулік, 10 тәулік, 20 тәулік, 25 тәулікке әкімшілік қамаққа алу жазасы көзделген. Бір сөзбен айтқанда, нақты жаза көзі айқындалып, анықталып жазылған. Тағы бір айта кететін жай, құқық бұзушыларға, яғни осындай үй батырларына бірақ рет сотта татуласуға мүмкіндік беріледі. Қайталап жасалған құқық бұзушылығы үшін жәбірленуші қаншама кешірім бергенімен, сот оны
қабылдамайды. Сонымен қатар, тағы бір ерекшелік, енді осы отбасы тұрмыстық қатынастар аясындағы құқық бұзушылық үшін полиция қызметкерлері бірден әкімшілік құқық бұзушылық іс қозғайды. Яғни, арыз беру сипатынан анықтау сипатына көшуі. Ол қалай десеңіз, енді шәбірленуші шағымының болу-болмауына қарамастан, кез келген адамның, яғни көршілерінің, куәгерлердің хабарлауы мен айғақтары жеткілікті. Соның негізінде құқық қорғау органдары әкімшілік немесе қылмыстық іс-әрекеттерін саралап, егер де оның іс-әрекеттерінде қылмыстық іс-әрекеттері көзделмесе, анықталмаса, аталған кодекстің 73 немесе ұрып соғу 73-те прим 1-дің 1-і сияқты баптарына саралап сотқа жолдайтын болады. Мұнымен біздің мақсат сізді қорқыту немесе үркіту емес. Жасалған құқық бұзушылық әрекеттің заң аясындағы жауапкершілігін ескерту. Енді аталған бейнеролик әрине түсіндірме мақсатында осы отбасылық зорлық-зомбылықтың алдын алу мақсатында жасалған әлеуметтік желіде біздің Маңғыстау облыстық сотының сайтында орналастырылған. Енді Абай Орынбасарұлы, осы жерде нақты тоқталып өтсек, өзіңіз жаңағы айтып өткенде бейнероликте көп адамдар жаңа тырнақшаның ішіндегі үй батырлары қол көтеріп жаңағы үйдің шырқын алған кезде әйел адамдар шыны керек біздің қазақ қоғамындағы әйел адамдар ой ұят болады мен көп алысқа апарғысы келмей жатады. Алайда қазіргі енгізілген өзгерістерге байланысты бұрын әйел арыз жазбаса, яғни жәбірленушінің арызы болмаса, бұл санаттағы істер қозғалмайтын еді, солай ма? Әкімшілік құқық бұзушылық туралы хаттама толтырылмайтын еді. Учаскелік инспектор келіп сұрайды, арызыңыз бар ма деп, әйел арыз жоқ десе, онда ештеңе істей алмайсыздар, солай ғой, біреудің үйіне, жанұясына сіз қол сұға алмайсыз, тыныштығын бұза алмайсыз дегендей. Ал қазіргі таңда осы айқайды естіген көршісі, өтіп бара жатқан адам, куәгер болған, хабар берсе 102-ге ішкі істер қызметкерлеріне. Ары қарата қалай? Жақсы, жаңа роликте де айтып түсіндіргенімізде арыз беру сипатынан анықтау сипатына көшу дегеніміз, яғни осы бұрын осындай хабарлаған жағдайда полиция учаскелік полицейлер келіп сұрап, егер арызы болмаса, ол хаттама толтыру құқығы болмайтын еді. Осы шілде 2023 жылдың 1 шілдесінен бастап заңдарға өзгерістер енгізді. Оның ішінде жаңағы тұрмыстық зорлық-зомбылық профилактикасы заң бар, арнайы сол заңға өзгеріс енгізілген. Яғни көршілердің қандай да бір куәгердің хабарлауы жеткілікті. Оны полиция органдары барып анықтайды, анықтағанда сұрайды, егер өзі көз жетіп тұрса полиция қызметкерінің сол жерде сондай болды деген дәлелдерді жинайды, көршісіне жаңағы шағым жазған көршісінің түсініктемесін алады, қалай болған барып көреді. Бейнежетон бар қазіргі полиция қызметкерінің, кез келгенде бар бекітіп берген жаңағы ұялы телефон сияқты, оның іс әрекеті көрініп тұрады. Ертең соны жинақтап бізге сотқа келгенде сотта оны қарап бағалайды, әрекетіне баға береді, бар ма жоқ па. Егер де анықталып жатса, тиісті жазасын алатын болады. Осы заңға өзгеріс енгізгелі бері Гүлжан Жаңбырбайқызы, сіздерге көршілерден, осы куәгерлерден осындай хабарлама келіп түскен деректер болды ма? Әрине болды. Осы биылғы жылдың бір айдың ішінде осы аудан көлемінде 11 шақырту болса, оның біреу несі болды, көршілер тарапынан болып осындай көршілердің айқай-шу естігеннен кейін полиция қызметкерін шақыртып, жергілікті біздің учаскелік полиция инспекторы барып сол жерде анықтап, енді жаңа айтылғандай бейнежетон арқылы қазір баратын қызметкердің барлығы бейнежетон арқылы жұмыс істейді, сол кезде анықталады. Айтқан, егер де көзімен көріп жаңағыдай тұрмыстық зардап шеккен болып тұрса, арыз шағымсыз, сол жерден өздерінің анықтамалары арқылы бейнебай таспаға түсіріп оқиға бойынша хаттама толтырып сотқа жолдай алады. Жалпы отбасылық тұрмыстық қатынастар саласындағы жасалған құқық бұзушылықтың басым бөлігі бұл әйелдерге қатысты жасала ма? Әйелдерге қатысты жасалады. Немесе жасөспірім балаларға да қатысты ма? Көбіне әйел адамдар зардап шегетін үйдегі анасы көбіне болады. Сосын біздің қазір ауданымызда осындай жасөспірім баласы бар отбасылар болса, осындай жәбір көрген, үнемі бала тәрбиесіне қарамай ішімдік ішіп үйінің шырқын бұзып жүрген азаматтар бізде отбасы, қолайсыз отбасы есебіне алынады бір жылға. Олардың кәмелетке толмаған балаларын ескере отырып, қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында осы жергілікті учаскелік полиция инспекторы, ювеналдық полиция инспекторлары бірлесіп осы азаматтарды ай сайын тексеріп отырады.
тұрмыстық зорлық зомбылықтан зардап шеккен әйелдер, оларға көмек көрсету орталықтар аудандарыңызда бар ма? Мысалы, Ақтау қаласында бар, оны біз білеміз. Ақтау қаласында қоғамдық бірлестіктер бар, қоғамдық ұйымдар бар, да? Арнайы орын ашқан осы не бар. Ал аудандарда бар ма? Ауданымызда жоқ, бірақ бізде осындай мәселе болған жағдайда біз өз құжаттарын жинақтап орталыққа келіп, осы Ақтау қаласына келіп орналастыру арналы жасақталған құжаттар болады, сол арқылы орналастырамыз. Арнайы енді біздің ауданымызда ондай орын ашылған жоқ. Бірақ енді телефондарымыз бар, сенім телефондары тегін 111 сенім телефондары бар, үздіксіз қоңырау соғатын. Сол арқылы біздер түсіндіру жұмыстарын жүргізгенде осындай сенім телефондары бар, арнайы орталықтары бар екенін ескертіп, телефон, ұялы телефондар жазылған нөмірлерді көрсетіп, біз түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз осы профилактика кезінде. Жалпы неше отбасы енді аудан деп отырғанымыз, енді бұл Форт-Шевченко қаласы ғой, нақтырақ айтсақ, оның өзіне тиісті ауылдары бар. Мысалы, сіздерде шамамен неше халық бар ауданда? Статистикаға байланысты. 35 мың деп алсақ та, жалпы сізде неше сондай отбасы есепте тұр? Сен айтқанда, біз ауданымызда осы 2012 жылдың 12 аймен 10 отбасы, биыл бір ай осы қаңтар айында тағы да бір отбасын алдық. 11 отбасы, қазіргі уақытта 11 отбасы жайшөне есебінде алынды. 24-ші жылда, 2024-те 11 отбасы сізде? 11 отбасы болып көреді. 2023 жылдың 12 айында 10 болды. Бір ай қосылғанда осы қазіргі уақытта 10 отбасын біз есепке алып, олармен түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, профилактикалық ай сайын үйіне барып тексеріп отырамыз. Бір жылға есепке алынады. Егер де ол азамат ішіп қайталанып осындай полиция бөлімін жеткізіліп, ішеуін қоймаса, отбасын жанжалын бұзса, біз ол азамды тағы бір жылға ұзартып, қадағалау жүргіземіз. Айтқанда, учаскелік полиция инспекторы бар, ювеналық полиция инспекторы бар, солай барлығы бірлесіп, тексеріп отырады. Арнайы үкіметтік, мектептің мұғалімдерімен, мысалы, кәмелетке толмаған балдар болса, сол үйлерге барып, біз тексеру жұмыстарын қарап, қадағалап, профилактикалық жұмыстар жүргізіп отырамыз. Дұрыс. Енді Абай орынбасарұлы, өзіңіз жаза түрінде жаңа бейнероликте де айтып өттіңіз, жалпы жаза қолданғанда көбіне көп қазір енді жаңа мына өзгерістерге байланысты өзіміз білеміз, енді бұндай істерді өзімізде ауданда жұмыс жасағанда қарадық, көбіне әйел адам сотқа келгеннен кейін азаматымен бәрібір бір атала ажырасып кетпейтін іштей сезетті, балаларының әкесі ғой дейді, кешірім бере салады. Ол рас қой, ол өмірде болып жататын құбылыс. Ал қазіргі таңда қалай әйелдер өз құқықтарын сезініп жатыр ма? Және де қатаң жазаға алынып, 15 тәулікке қамауға алынғандар, 20 тәулікке қайталап түсіп, 20 тәулікке қамауға алғандардан одан нәтиже бар ма? Заңды қатаң қылған сайын біз нәтижені көре аламыз деп айталамыз ба? Қалай ойлайсыз, пікіріңіз? Түсінікті, біз заңды қатайту арқылы осы тұрмыстық зорлық зомбылықтың алдын ала аламыз ба, түбін жоя аламыз ба деген сұрақ қой түбінде. Біз қайткенде осыны тақырыпты көтермейтіндей болуымыз керек, былай айтқанда. Сұрағыңыз дұрыс. Әрине, қазіргі өзгерістер ол оң нәтижесін береді деп есептеймін. Жаңа әріптес айтып өтті, осы жылы бір көршісімен жаңағы болған оқиға бойынша көрші хабарлап, сол анықталды деп. Осы енді осы жаңағы видеороликтің бір әсері болар. Аудандық бізде енді чаттар бар, аудан көлемімен таралғаннан кейін, шыққаннан кейін бір аптадан кейін осы іс келіп түсті бізге. Әйелі жазбайды, мен кешіремін дейді, бірақ көрініп тұр оның жаңағы соқ не істеген болғаны әрекеті, бірақ шағымданбайды. Оны есігін әрең аштырып болған оқиға анықталды. Ол кісіге енді бір ескерту жазасын бердік, өйткені бұрын соңды істемеген, сондықтан ескерту берілді. Егер енді ол кісі қайталап жасайтын болса, сотта ескертілді, ал егер осыдан қайталайтын болсаңыз 25 тәулікке дейін әкімшілік қамауға алынатыныңызды ескертіп, осы жерде кешірімін сұрады. Заңымыз өкінішке орай ескерту немесе қамақ болса, бірінші рет жасаған болса, оны ескерту қолдануға біз міндеттіміз. Бірінші рет оны түсіндіріп, одан кейін қайталайтын болса, қатаң жазасы қолданылады. Бұл жерде жәбірленуші кешірім беріп тұр. Кешірім беріп тұр. Енді қандай жаза қолданасыз? Жоқ, мен жолдасым кешірім беремін. Өзімнен де болды дейді. Жаңағы енді не істейміз? Енді басқа бірінші рет жасап тұрғаннан кейін сот бәрін ескерді де, соған ескерту бергенде дұрыс деп тауып, сол ескерту берілді ол кісіге. Егер де сол кісі қайталайтын болса, жаңағы айтып өткендей 15 тәулік, егер тағы қайталайтын болса 25 тәулік. Нақтыланды. Баяғыда дейін деген сөз енді
Енді жалпы өздеріңіз білесіздер, қайта-қайта келіп түсетін адамдарға қорғау нұсқамасын қойып отырады осы ішкі істер органдары, білеміз өздеріміз. Бізге қорғау нұсқамасы керек деген әйелдер де көп хабарласып атады осы. Олар ойлайды, сот қояды қорғау нұсқамасын деп. Қорғау нұсқамасын сот емес, оны сіздер қоясыздар. Учаскелік полиция. Бір айға қояды. Бір айға қоясыздар ма? Бір айға қойылады, 30 күн, 30 тәулікке 7 күн сайын тексеріп отырады. Егер ол құқық бұзушылық қайталап анықталған жағдайда осы 30 тәуліктің ішінде онда өзі ерекше талап қоюға сотқа өтініш білдіреді. Осы жерде толықтырып кетеді, мына заңның біздің қатаңдаған бір пайдасы, мысалға бұрын ескерту бар еді ғой, ескерту немесе 5 тәулікке дейін деген сияқты. Қорғау нұсқамасымен келеді және 73-пен келеді. А бұл жерде анау ескертуін алады, анадан да ескертуін құтылатын еді. Енді қазіргі таңда қорғау нұсқамасын бұзды, бірақ рет бұзсын, неше рет дереу 10 тәулік әкімшілік қамаққа алынады болды. Альтернатив жағдай жоқ. Бұл тиімдісі. Ана жаңағы қорғау нұсқамасын бұзса, 10 тәулікке әкімшілік қамауға алады. Бірден алынады, иә. Дереу алып келеді сотқа бірден. Ол жерде ешқандай тек қорғау нұсқамасы мен хаттамасын толтырып алып келеді. Факт жаңағы 73 арқасында сонымен келгенде адам 30 тәулікке дейін әкімшілік қамақ жазасына. Ол қорғау нұсқамасы бұрынғы жұбайларға да қойыла алады ғой. Мысалы, себебі біз мына балаларымды тұрғылықты жерін анықтау, балаларды көру бойынша істерді көп қараймыз ғой. Қазіргі заманда ата-аналардың сондай таласы, бір-біріне деген өшпенділігі десем де болатын шығар, күшейіп кеткен. Олар сол санаттағы істерде ана әкесі барып балаларды алып кеткісі келіп, шешесі бермей, содан да мына төбелес туындап жатады. Сот шешімін орындау барысында кездесуге бермейді, көрсетпейді деген арыздар оның ішінде бар, осы жағы тұрмыстық дейміз. Ол да тұрмыстық зорлық зомбылыққа жатады ғой. Егер әйел арыз жазса, естісе бұрынғы жолдасы деген тізімде бар ғой, кімдер жатады деп. Сондай кезде мысалы қорғау нұсқамасын қою керек шығар, агрессивті жаңағы деспот әкелерге қатысты. Ауыл қорғау нұсқамасын бұзған жағдайда онда 10 тәулік, 5 тәулікке дереу қамауға алынады деп айтып отырсыздар. Енді бұл заңның бұл жағында кейбір, енді мен аналарға топырақ шашқым келмейді, бірақ кейбір өз құқығын асыра сілтеп қолданатында аналар бар ғой. Әңгімені оны да шындық, ол қоғамның шындығы. Оны біз тек барлық әкелер жаман, аналар жақсы деп айта алмаймыз. Біз енді бірінші сатыда іс қарап отырғанда жан жақты қараймыз ғой. Енді жаңа сіз айтқан сөзіңіз жаны бар, мен 100% қосыламын. Өйткені шындығында ер адамдар біздің құқықтарымыз жоқ па дейді. Біз кішкене аузымыздан енді сөз шықса, қайталап тек жаза салады, немесе жаңағы құқық қорғау органдары шақырады, бізді кім қорғайды деген сияқты болады. Біз айтамыз, егер сіз құқығыңыз қорғалып болса, сіз шағымданыңыз. А мен қалай шағымданамын, ер адаммен ұят емес пе? Енді қайтесіз, енді құқығыңыз ол, ер адам ол заңда ондай жоқ, ер адам әйел адам. Барлығы бірдей, тұрмыстық зорлық зомбылық тек қана әйелдерге ғана арналмаған. Ол ер адамдарға да, жа сіз сұрақ қойдыңыз, осы ер адамдарға да зорлық зомбылық болатын фактілер бар ма деп. Әрине ондай фактілер әлі қаралған жоқ, бірақ соттың үстінде біз көріп отырамыз. Әйелім бастады, әйелім ұрды дейді, мысалға жаңағы оқтаумен ұрлық келіп, мен сосын ашу үстінде жаңағы қол сілтедім деген сияқты болып жатады, соның ішінде боқтадым оны депті. А енді қарап отырсаңыз, әйелдікі де дұрыс емес қой, бұл жерде келіп ер адамды келіп ұрып жіберу мысалға да. Енді жаңа сіз айтқандай, әйел адамның барлығына топырақ шашпай, кейбір адамдар бар енді. Ол жаңағы түсіндіру керек адамға, бұл тұрмыстық зорлық зомбылық тек қана әйелдерге емес. Өзіңіз де мысалға әйеліңіздің мінезін біліп тұрсыз, сіз де шағымданыңыз, сотқа келсін, мүмкін бір ескертуін алсын. Немесе әйел адамдарға енді қамау қолданбаймыз, 50-ші бапқа сәйкес әкімшілік құқық айыппұлы бар тиісті. Мүмкін сол әйел адамдар да жаңағы жазасын арқаласын. Иә, заңды ешкім теріс пайдаланбау керек қой, өзінің тек қана мүддесіне қарай қолданбау керек. Кейбір адамдар бұл заңды өзіне тиісті құрал ретінде пайдаланады да, жаңа балаларды әкесіне көрсетпеу үшін құрал ретінде пайдаланады. Бұның барлығы дұрыс емес, сондықтан әркім өзінің құқығын, шегін білу керек. Жаңа менің ең бірінші Гүлжан Жаңбырбайқызының лауазымын айтқандағы маған мысалы кішкене көңіліме келіп қалды. Әйелдерді зорлық зомбылықтан қорғау тобы деп неге аталады ол топ? Неге отбасылық тұрмыстық зорлық зомбылықтың алдын алу тобы деп аталмайды? Дұрыс айтасыз, иә. Мысалы, мен өзімді феминистпін деп айтпаймын, әрине, мен де үйдегі анамын, біреудің жарымын, әрине, ер азамат менің ойымша биік тұрады, біз ол қазақи менталитет, тәрбиеден де бар шығар. Бірақ, қазір біз сондай қоғамда өмір сүріп жатырық, демократиялық қоғамда құқықтық қоғам қалыптастырып жатырық, құқықтық мемлекетті құрып жатырық. Неге ол әйелдерді зорлық зомбылықтан қорғау тобы деп аталады? Ол тұрмыстық зорлық зомбылықтың алдын алу тобы болсын. Себебі тек қана әйелдер емес, жасөспірімдерді де сіз қорғайсыздар ғой.
Солай емес пе? Кәмелетке толмаған жасөспірім балаларды да мысалы ораға да қатысты болып жатады әртүрлі жағдайлар. Сондықтан бұл да ойланатын жағдай сияқты. Енді әрине, енді осы жерде Абай Орынбасарұлы өзіңізден де Гүлжан Жаңбырбайқызы өзіңізден бір ауыз пікір сұрағым келеді. Бұл қылмыстық әрекет қатарына, санатына қосылу керек. Әкімшілік құрамынан деген пікірге қалай қарайсыздар? Жалпы сондай қоғамда мәселе қолданылып жүр ғой. Қолданылып жатыр қазір мына. Көтеріліп жүр да, білесіздер. Жаңағы заң шығару парламентінің тақырыбында да күн тәртібінде. Қалай сіздің пікіріңіз, заңгер ретінде пікіріңіз? Заңгер ретінде пікірім қылмыс қатарына көшіру дұрыс емес шығар деп өзім есептеймін. Себебі енді отбасы болғасын айқашу болады. Оның барлығын біз қылмыс деп алатын болсақ, ертең қылмыстың саны көбейеді. Өйткені қылмыстың жауапкершілігі сотталғандардың саны көбейеді. Ол ертең белгілі бір жаңағы адам түзеледі ғой, енді әкімшілік құқық бұзушы. Біз заңның мақсаты адамды рухани тәрбиелеу, заңдылықты, иә. Біз әкімшілікпен де оны тәрбиелеуіміз мүмкін тәулікпен. Егер қылмыстық оны сотталғандық атақ берсек, ол ертең өзінің дамуына кедергі келтіру мүмкін, белгілі жұмысқа қоғамымызды құртамыз. Дұрыс, рахмет. Сіздің пікіріңіз қалай? Пікірімше бұл қылмыс ауысқанда дұрыс болады деп ойлаймын. Себебі шарасы жеңіл болған сайын көбейіп кетуі мүмкін. Қоғам түзелмейді деген пікірдесіз. Қорыққаннан түзеледі, қорыққанда жаңа сыйлайды деген сияқты. Қорыққаннан мүмкін осы ар жағында оның жауапкершілігі, қылмыс арғы қамауы бар оның ішінде. Рахмет, пікіріңізді түсіндім. Толықтырып өттім ба? Біз жаңағы айтып, біз енді бұған дейін деген сөзбен келдік қой. Енді қазір 25 тәулікке өсті қой. Мүмкін адамдар бір ай отырса түсінеді уже қандай екен. А бұрын 2-3 тәулікпен ескертумен кететін еді. Енді біздің мына әкімшілік кодексіміз жаңа бір жыл енді болып жатыр ғой. Әлі көру керек, мүмкін 2-3 жыл мүмкін түзелетін шығар. Қазір енді өзінің жемісін беріп жатыр. Қоғамға уақыт керек дейсіз ғой оның барлығына. Иә, рахмет үлкен сіздерге бүгінгі пікір таласта бізге берілген уақыт аяқталған екен. Құрметті телекөрермендер, бүгін өзіміздің бағдарламамыз аясында отбасылық тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алу шаралары туралы және де отбасылық тұрмыстық зорлық-зомбылық кезінде қандай шаралар қолданылады, қалай әйел азаматтар, жасөспірімдер көбіне осы зорлық-зомбылыққа тап болып жататын, өзін қорғана алады, заңды түрде қолдана алады. Міне, заңды деген сөзді ұмытпайықшы. Әркім өзінің құқығын біліп жүрсе, ол ешкімге де өзінің құқығын таптатпайды, өзінің тұлғасын таптатпайды деп ойлаймын. Сондықтан құқықты сауатты болайық. Келесі кездескенше күн жақсы болғай.